полицейлер еліміздің төрт өңірінде синтетикалық есірткі өндірумен айналысқан қылмыстық топтың жолын кесті ұсталғандар елдің әр аймағында жалған кәсіпорындар ашып қоймалар жалдаған мәселен өскемен қаласында жиһаз бизнесінің атын жамылып синтетикалық есірткі өндірісін жолға қойған жергілікті тұрғын ұсталды тексеруден кейін оның қостанай петропавл қалалар және алматы облысындағы ұқсас зертханалармен байланысы бар екені анықталды осылайша полицейлер бір мезетте бірқатар өңірде операция жүргізіп синтетикалық есірткінің 11 мұнға мыңға дозасының таралуына тосқауыл қойды қабылданған шаралардың нәтижесінде 6 килограммнан астам синтетика айналымға жіберілмеді 4 тоннаға жоқ прекурсор тәркіленді